Сәлеметсіздер ме? Менің аты-жөнім Әмірхтияр Мұхтарұлы. Бүгін біз өкпе аускультациясын жүргіземіз. Бізге өкпе аускультациясын жүргізу үшін фондоскоп деген арнайы құрал қажет болады. Біз бірінші аускультация жүргізу алдында мұншықтықты және құлаққаптарын өңдеп аламыз, және де мұншықтықты кішкене жылытамыз. Біз бірінші науқастың оң жағынан тұрамыз, және де тыңдалатын аускультация нүктелерін оң жақтан сол жаққа қарай симметриялы түрде жүргіземіз, және де науқасқа орташа темппен дем алуын сұраймыз. Әр тыңдау нүктесінде біз екі дем алу және екі дем шығару аралығында тыңдаймыз. Бірінші біз өкпе үшін тыңдаймыз. Екінші бірінші қабырға аралықтан. Екінші қабырға аралықтан. Үшінші қабырға аралықтан. Науқаста сол жақтан төртінші және бесінші қабырға аралығынан тыңдамаймыз. Науқастың қолын мойнына қойып көтеруін сұраймыз. Біз бұл жерде қолтық асты орта сызығы бойымен бесінші және алтыншы қабырға аралықты тыңдаймыз. Және де науқастың қолын түсіріп, кері бұруын сұраймыз. Науқаста біз артқа тыңдау нүктелерін жүргіземіз. Бірінші жауырын үсті. Және науқасты өзін құшақтап тұруын сұраймыз. Өйткені жауырын арасын тыңдауға мүмкіндік болу үшін. Және біз жауырын асты нүктелерін тыңдаймыз. Қалыпты деңгейде өкпеде визикулярды тыныс естілуі керек.